Қайырлы күн достар, мен сіздерге көкейімде жүрген бір мәселені айта кетейін. Көптеген достарым айтады, туысқандарым айтады маған. Осы Қытаймен бизнесті қоя салмайсың ба, басқа жұмыс істемейсің ба, банкрот болып қала бересің дейді. Бірақ мен олардың сөзін тыңдамай әлі де жалғастырып келе жатырмын. Өйткені олар бизнестегі мамандар емес. Әрине олардың ниеттері дұрыс, көңілдері дұрыс. Бірақ олар енді бизнестегі мамандар болмағандықтан мен олардың сөзін тыңдамай әлі де істеп келе жатырмын. Өйткені Қытаймен бизнесте бәсекелес аз, конкуренттер аз. Мысалы, біздің командаға келіп оқуға келген қыздар кеше ғана супермаркетте істеп жүрген қыздар 80 мың теңгеге біздің командаға келеді, оқиды, келесі жылына 1 жыл практикадан кейін өздері бизнестерін айналдырып алып кетеді. Бұл деген ол қыздың керемет білімділігі емес. Бұл жерде әрине ода бар, бірақ бұл жерде ол бұл нарықтың бостығы, нарықта істейтін адамдардың аздығы. Оны қалай айтуға болады? Өздеріңіз ойлаңыздар, басқа ұлт өкілдері, туысқан ұлттар, өздеріңіз білесіздер, көрші мемлекеттегі ұлттар, солар біздің мемлекетке келіп, Қытайдың тауарын бізге сатып кетеді ғой. Осыған қатты күйіп кетем ғой мен, күйіп кетем. Сіз өзіңіз ойлаңызшы, түсінем мақұл. Олар өздерінің мемлекеттерінен бір тауарды жасап әкеліп бізге сатса, ол өнер дейміз ғой. Әрине, сауда істеуде, сату дегенде өнер. Бірақ олар келіп, Қытайдың тауарын бізге сатып кетеді ғой. Соған мен күйіп кетем де, сондықтан мен осындай бір мәселелерді, осындай недерді мен бауырларыма, қарындастарыма осыны жеткізгім келеді, үйреткім келеді. Сондықтан мен бұл Қытаймен бизнесті жалғастыра беремін, ешқандай тоқтамаймын. Достарына комментарийға жауап бере кетейін. Айқайлап тегін үйретсе, мен де барып үйренетін едім дейді. Достар, мен бұның барлығын тегін үйреткен болатымын. Тегін үйреттім, тастапқыны арзан әкеп бердім, бірақ ол жерде тегін нәрсе тегінді бұзады дейді. Тегін нәрсе тегінді бұзады дейді. Сондықтан тегін үйреткенде менің клиенттерімнен, менің достарынан ешқандай адам жетістікке жеткен жоқ. Наоборот, мен осыны ақылы үйреткеннен бастап, кейінгі 2 жылда мен осыны ақылы үйреткеннен бастап, менің шәкірттерім жақсы үйрене бастады, өздері бөлекше ақша таба бастады. Және тастапқыны мен қымбаттаттым. Қымбаттатқан кезде, яғни қымбат линиямен жақсы әкелетін, дұрыс әкелетін адамдармен жұмыс жасадым. Олар сапалы жұмыс жасайды, сондықтан олар қымбат. Ал ол тауарлар уағында келіп тұрды, өздеріңіз білесіздер, барлықтарыңыз куәсіздер, 15-20 күн аралығында жаздай солай келіп тұрды. Ал енді қараңыздар, бұл қымбаттатқан кезде мен де ақша таба бастадым, клиенттер де ақша таба бастады. Тауарлары уақытында келгеннен кейін барлық клиенттер ризалығын білдіріп, ақша таба бастады. Сондықтан құрметті достар, арзан деген нәрсеге жоламаңыздар. Тегін нәрсе ол қақпанда ғана болады. Абайлаңыздар достар. Ассаламағалейкум, бізде сата аламыз ба дейді. Құрметті достар, сіздер де сата аласыздар. Ешқандай қиындығы жоқ. Осыдан 2 жыл бұрын маған бір қыз келді. Алматыда, Кенжақанда бір тәжікте продавец болып істейді екен. Ол қыздың әпкесі, яғни өзінің айтысында апам деді. Апасы біздің подписчик екен. Сол кісі айтқан, Еркін Хамитке бар, соның командасына істе деген сияқты бір сөздер айтқан сияқты. Солмен маған келген, осындай сіздің командаңызға істейін деп. Ол қыздың мен қаза келе әңгімелесе келе сұрасам, сол Кенжақанда бір тәжікте продавец болып істейді екен. Оның күндік табысын айтайын ба сіздерге? Ең аз дегенде 15 мың теңге табам, 25 мың, 30 мың теңге табам дейді. Өздеріңіз ойлаңызшы, бір продавец қыздың сондай біреуге жалданып, сондай ақша тауып жатыр. Ол жерде аяқ киім сатар екен. Өте керемет. Сол сияқты сіздер де істей аласыздар. Ал енді қараңыздар, сонда Қытайдың тауарын, Қазақстанға келіп қойған Қытайдың тауарын тәжіктер алып сатып отыр. Сонда біздің қарындастарымыз ол жерде 25-30 мың теңге тауып отырғанда, тәжіктер қанша ақша тауып отыр сол жерде? Өздеріңіз ойлаңыздар.
Алатын тауардың сапасын қалай білуге болады? Құрметті достар, осындай комментарий келіп түскен екен. Тауардың сапасын анықтағанда көп адамдардың қателесетін бір несі бар. Яғни ол жерде бұқаның белгісі болады және коронаның белгісі болады. Сол тауарларды сапалы деп ойлайды. Әрине, ол корона мен бұқа ол компанияның ұзақ жылдан бергі дұрыс жұмыс жасап келе жатқанын білдіреді. Сондықтан тауардың сапасын білу үшін ол бұқа мен коронаға қарамау керек, тауардың бағасына қарау керек. Ол жерде сізбен саудаласып отыратын продавец болмағандықтан, ол интернет магазин болғандықтан, яғни ол жерде бағасы маңызды. Бір тауардың екі варианты болады. Арзаны, қымбаты. Қымбаты сапалы болады, арзаны средний болады. Сондықтан, құрметті достар, осыны біліп алыңыздар. Қай сайттан заказ берген дұрыс дейді? 1688 Taobao немесе Pinduoduo. Құрметті достар, қай сайттан заказ берсеңіз де болады, бірақ сіз кімсіз? Оптовиксіз ба? Жоқ, жай отбасыңызға аласыз ба? Соған байланысты. Яғни 1688 ол жерде тек қана оптом алуға болады. Оптом алуға варианттар көп. Ал енді Taobao мен Pinduoduo екеуі розница алады. Енді Taobao мен Pinduoduo'дың тағы бір парқы бар. Pinduoduo оған сіз өзіңіздің кәсіби голтыңызды тіркеп, үйде отырып, бір тауар болса, бір тауар, екі тауар болса, екі тауарды алдыра аласыз. Бұл үшеуінің парқы осындай. Қытаймен бизнесте қандай тауарлар жақсы сатылады дейді. Құрметті достар, Қытаймен бизнесте қандай тауарлар жақсы сатылғанда сіздің өзіңізге байланысты. Сіз өзіңіз қандай тауарды жақсы көресіз? Сіздің айналаңыздағы адамдар, яғни сіздің аудиторияңызға қандай тауарлар жақсы сатылады? Мүмкін ол жоғары сегменттегі тауарлар жақсы сатылатын болса, онда қымбат тауарларды Қытайдан алдырып сатсаңыз болады. Маңайыңда қандай адамдар? Мысалы, әйел адамдар болса, олар сөмке, бижутерия сатса болады. Ер адамдар болса, олар стройматериалдан бастап машинаның аксессуарларын әкеп сатса болады. Сондықтан, алдымен бірінші өзіңіздің аудиторияңыздағы адамдарды зерттеп алыңыз. Мен қандай адамдар, қандай ортада жүрмін, қандай адамдардың арасында жүрмін. Соны зерттеп алып, сосын барып Қытайдан кез келген тауарды алдырсаңыз болады. Сатылмайтын тауар болмайды. Қандай тауар болса да барлығы сатылады. Қытайдан келетін тауарды бизнеске емес, өзім үшін алсам бола ма? Бірден, екіден дейді. Әрине болады, достар. Мына комментарийға жауап бере кетейін. Қытайдан келетін тауарларды бірден, екіден алсаңыздар да болады. Яғни өзіңізге қажетті қыстық киімдер бола ма, жаздық киімдер бола ма, бірден, екіден алсаңыздар болады. Ол үшін бізден Taobao және Pinduoduo сайттарын қалай пайдалануды, қалай бірден, екіден алуды үйреніп алсаңыздар болады. Профилде сілтеме бар, таплик бар, тапликті бассаңыздар, WhatsApp-қа біздің менеджердерге өтесіздер. Біздің менеджердер барлығын сіздерге айтып беретін болады. Қытаймен бизнес бастағым келеді. Қандай кеңес айтасыз? Құрметті достар, Қытаймен бизнес бастағыңыз келе ма? Бірден тәуекелге келіңіз. Егер тәуекелге келмесеңіз, тағы да артта қалып қоясыз. Өйткені Қытайда тауар арзан, пайдасы ырғын, және өте қызықты. Сіз істеген сайын қызыға бересіз. Адам қызыққаннан кейін нәтиже шығады. Нәтиже шыққаннан кейін болды, сізге табыса келеді. Сондықтан, құрметті достар, екіленбеңіздер. Егер сізге ұнай ма, бірден бастап кетіңіз. Менің айтарым осы. Қайырлы күн, құрметті достар, Қытай зауыттарындағы тауарлардың бір жылдық өнімін қалай алуға болады? Көптеген бизнесмен Қытайлар Қытайдың зауыттарындағы тауарлардың бір жылдық өнімін алып, біздің Қазақстанға әкеліп сатады. Олар зауыттарға задатка ретінде, яғни кепіл ақша тапсырып қояды да, ол зауыттың бір жылдық өнімін әкеліп, біздің Қазақстанға оптым таратады. Кез келген торговый центрде келе жатып, өзіңізге ұнаған тауардың Қытай зауыттарында қанша екенін білгіңіз келсе, онда қолыңызда тек қана сенсорный телефонмен фотоға түсіріп, Қытайдың сайттарына салып, сканерлеп көрсеңіз, Қытай зауыттарында соның бағасының қанша екенін
білуге болады.